дейді. Және де ауылдастардың рұқсатымен ордаға Қарой бірекесі 2018 турнир ашық деп жариялауға рұқсат етіңіздер. Ал енді ары қарай сөз кезегін беру ордаға сіздердің осындай шапалақ қошеметтеріңізге Марат ағамыз шақырайық ордаға. Біздің жастарымыздың төртінші кез осымен дәстүрлі түрде өткізіп отырған үлкен мерекесімен шын жүректен құттықтауға рұқсат етіңдер. Бұл жерлердің ғана мерекелерінде емес, бұл бүкіл туу сонау Марқакөлдің анау Аққайнардың бауырында, Алқайдың бауырында жатқан Қарай ауылының мерекесі деп есептейміз. Бізбен бірге, сендермен бірге қазір барлық баласы атқа шапса үйде шешесі етегін қымтанады демек шығады, қазір барлықтарының әке шешелерін алаңдап отыр. Рас па? Рас. Ал енді құрметті ауылдастар, жастар, мынау бүгін той дегенде қубас домалайды демекші, алыс жақтан кешегі шағын ауылдың жан жаққа тарап кеткен азаматтары жиналып отыр. Енді солардың ішінен мынау бірінші алыстан келген азаматтарымызды, мына жастарымызға үлгі болсын деп таныстыра кетуге рұқсат етіңіздер. Ортада Алматы қаласынан, Алматыда тұратын қарайлықтардың басын біріктіріп, бір команданы алып келген Ертай деген ағаларымды ортаға шақырып алсақ қалды. Құрметті азаматтар, ұлдар, мына Ертай Ноқанов, Ертай Жүмәділұлы. Бұл кісінің әкесі, анасы, әкесі Қарайда үлкен ауылымыздың гүлденуіне көп еңбегін сіңірген адамдар. Ал Ертайдың өзі Қарайдағы бүгінгі де мына спортқа құмар жастардың ең алғаш көзін ашып, спортқа тәрбиелеген, шынында да жаңа өздерің айтып жатқан салауатты өмір салтын насихаттауға көп еңбек сіңірген, Қарайдың кезіндегі шаңғыдан туын көтерген азаматымыз. Сондықтан Ертай мен, Ертай Жүмәділұлымен қай жерде жүрсек те, қайсымыз болса да мақтан етуге, біздің ағамыз деп айтуға тұратын азаматымыз. Екінші, мынау бірінші алыстан келгендерді айтып жатырмыз, дегенде қалғандарыңа кезек келеді. Екінші, мынау Астанадағы қарайлықтарды бастап келген менің кластасым түрекен Тілеухан деген азамат болып. Райымбек Тілеухан, Рахымжан ұлы, енді бізде клишкасы күріш олысы келесі. Бұл Тілеухан екеміз бір партада бірінші класстан қатар өсіп тайғындай дейіпсіп өскен азаматпыз. Тағы да бұл жерде сол Қарой десе жаны бөліп азаматшыларымыз міне, тағы да сол алыстан келген Гүлнәр қарындасымыз отыр екен. Мен алыстан келген азаматтарды кезінде ауылымызға мақтан болған азаматтарды таныстырып отырмын. Енді мына жерде Қарайдың үлкен азаматтары отыр барлығы. Енді атын атап түсіндірмей ақ қояйық, бірақ барлығы. Қарай көтерді, құрыңыздар, бақтағы келді. Әбіл Амантай, көтерді, құрыңыздар, құрыңыздар. Әбіл деген азаматтар. Одан кейін тұрғанан ақ кейіп тұр ғой, ақ кейіп қарағат бар кейіп тұрған, ақ көзінде әш кейіп бар. Бұл Тоқпай Оразқан деген азамат. Бұл да қарайда өзгерімді өзі ойына өзгер, әкесі Орыспай деген кісі болған. Ерте қалаға ашып кеткен бірі. Ал өзі Оразқанға да мақтануға тұратын азамат. Бұл кісі мына қазіргі полиция бөлімінің
бастығынан пенсияға зейнеткерлікке шыққан азамат. Мақсатымызға келеді, мақсатты бастысы барлықтарыңыз білесіздер. Жаңағы екі мақсат қайда? Жаңағы екі мақсат осында барлығы сендердің шашбақтарын көтеріп жүр. Енді мына осындай сөйлемесе сөздің атасы өледі дейді. Сондықтан осы жерде жаңағы алыстан келген қадірлі біздің ауылымыздың азаматтарына бір-бір ауыз сөз беруге рұқсат етіңіздер. Бірінші Ертай, өзің мына ауылдың болашы бүгінгі жастарына бір ауыз тілеймін деп. Ауыл Қаройдың азаматтарын, аптала азаматтарын, бүгін біздің мерекеміз. Қаройдың бірлігі осы арадан көрінеді. Міне, қандай тамаша, қай ауылда бар осындай. Осыны ұйымдастырған адамдарға көп көп рахмет. Бір-бірімізді танысып білісіп жатырмыз. Енді бір сендерден бір сұрайтыным, барлықтарымыз осы мына жердегі ештеңеміз шашпай, мұнан кейін өзіміздің бір тазалығымызды көрсетіп кетейік. Өйткені бұл алаңды да сыйлаймыз, одан кейінгі өзіміз ойнайтын жерлеріміз жақсы жер екен барлық. Мен таң қалдым, мынандай жерлерді тауып әкеліп ойнатып жатқанға. Ұйымдастырушыларға көп көп рахмет. Алда тағы да жарыстар күтіп бізде, міне мына жерде қалған қала командалар сәттілік тілеймін. Мәселе жеңгенде емес, осындай ұйымшылдықта бір бірімізге келіп, міне тек қана осындай тойда жиналайық, осындай жиында ғана жиналайық. Ал енді жаңа міне Ертай бағадарыңа үлкен рахмет. Енді жаңада таныстырып кеттік, ортамызда Гүлнәр деген қарындасымыз тұр. Бұл қыздар қашанда қаншыл, қашанда тұрушыл болады екен бізге қарағанда. Сондықтан міне Гүлнәр өз әдейілеп кеп тұр ортадарыңа, сондықтан Гүлнәр апайларының бір ауыз тілегін тыңдаңдар. Қымбатты ауылдастарым, міне бүгін бір ерекше бір тарихи оқиғаның куәсі болып жатырмыз. Көңіліміз көкте десе де болады бүгінгі күні. Өйткені негізі бұл іс-шараны бастап отырған менің ойымша мына кейінгі жас ұрпақтың өкілдері. Сендерге көп-көп мың алғысымызды айтамыз. Өйткені біз сол 300 түтіні түтіп тұрған ауылды тастап, заманның талабына қарай жан жаққа ауыл ел көшіп кеттік. Әрине ауылымыздан кешірім сұраймыз. Осы қайтадан соны жаңғыртып, біздің кетіп қалған осы бір қателігіміз бекен, жоқ заманның талабына қарай кеткен енді немізді жаңғыртып осы жас балалар осыны ұйымдастырып жатыр. Өйткені бұл бұған дейін болмаған, осы соңғы 3-4 жылда болып жатқан оқиға екен. Сондықтан бірліктеріңіз бірге болсын. Көп бірлік береке бар жерде барлық мәселе шешіледі. Сендерге көп алғысымды айтамын. Жанұяларыңа амандық тілеймін. Аналарың аман болсын. Ата-аналарының көрген адамдар аман болсын. Қарой жасай берсін. Енді мына жерде сөйлеймін дейтін азаматтар бәрі сөз берсек бәрі сөйлеуге дайын тұр. Бар ма? Енді сөйлеуқан қайда? Ал, бір ауыз. Мұна ғана жаңағы ұйымдастырып жатқан Көкарайдың баласы, кім жаңағы Жасұлан Тишканың баласы жаңағы. Рахмет сендерге өте мынау нелерің жаңағы. Бізде жата алмадық анау астанада жаңағы. Мынадай бір жарыс болады дегенді естігеннен кейін жата алмадық. Балдар жинап алып келдік. Рахмет, ұйымдастыру өте жақсы. Барлықтарыңа жастарды денсаулық тілеймін. Дос болыңдар, бір біріңді танып жүріңдер, бірігіп жүріңдер жаңағы осы ортада. Рахмет бәріне. Енді бір ауыз сөз, иә, құрметті ағайын ұлдар, осы жерде бір сәт мынаны мерекеге де ала кеткен жөні сықылды. Кезінде біздің ауылымызда Шәріп қаз деген ағамыз, ол негізі ол кісінің тегі мына Күршім Ақши Қалғұты маңының азаматы. Содан сол кісі келіп біздің ауылда көп жылдар жұмысшы комитетін басқарды. Сол кісі кейде бізге бір айтатын сөзі бар еді. Өз басым ағамынандай бір сөз айтып еді. Кім білсін, уақыттың қысқа болғанын сезді ме, менің амантайыма қарап жүресіңдер деп
сөйтіп бір айтқан сөзі бар еді, мен өзім мен көремін. Сол амантайымыз біз қарап жүретініміз, бізге қарап жүретіні қазір азамат болды. Осы ауылдың көпшілігінің басын біріктіріп, әсіресе мына жастардың басын біріктіріп, осы футбол ойынының, осындай турнирдің қалыптасуында үлкен ықпал етіп жүрген қазір анау таулы лидердің қазақтандыруға біздің жергілікті азаматтардың баруына ат салысып жүрген менеджер орталарында Амантай деген жаңағы шәріпқазы ағамыздың ұлы тұр. Міне осылардың жаңағы мына турнирдің қалыптасуына басты ықпал еткен азаматтың бірі десем артық емес. Бауырлар, бүгінгі қарай берекесі турниріне қош келдіңіздер. Мен айтарым, кішкене шығу тарихынан сонын астап, астынаудай бір ережелерін айтып өтейін бе деген. Осыдан 15-шылы, 2015-шылы осы лидерді жүрген өзіміз жоғыстарымыз, балаларымыз, жандос бар, бейіп бар, Ақтайлар командасының балалары футбол ойнаймыз өзіміз, сол жақтың балаларымен футбол ойнаймыз. Соның футбол ойнап жүріп, дау шыққан ғой, дау шыққанда да мысал үшін айтамыз, енді давай балаларды ұйымдастырайық, осыдан ары ойын ойнайық, біліп жүрейік. Содан шыққан осы турнир болатын. Турнирді басты мақсаты інілеріміз ағаларды танып жүру, ағаларымыз інілерді танып жүру. Жан жақта балалар жүрміз, бір біріміз көп білмейміз. Соның мақсатын ұйымдастырып, сол кезде бірінші рет өткіздік. Басты ережесі енді ол жерде өзіміз келіскеніміз бойынша жаз айының бірінші сенбісі деп қойғанбыз. Бірінші сенбісінде 2015-те өткіздік. Содан кейін келесі жылында сол бір жағдайлар бойынша кішкене шегеріліп отырды, былтырғы жыл шегерілді, басқа күндер қалысты. Енді болашақта сол жаз айының бірінші сенбісін өткізейік деген пікіріміз бар енді өзіміз. Қарай балаларымыз турнирін. Бұл турнирге енді қатысатын основным осы Қарай ауылының тумалары, Қарай ауылының жанашырлары. Басқа не айтсам? Басқа барлығыңызға сәттілік тілеймін, ойындарыңызға. Бәсеке бар жерде сапа шығады дейді ғой, бәсекелес спорт жұтқан шығады енді. Бәсекенің ар жағы бірақ қиыншылыққа толмай бір бірімізді сыйлап жүрейік. Мен оны мына жастар жағын айтып отырмын да, ағаларымыз сыйлайық, көп дау болмасын. Сол үшін сәттілік тілеймін. Рахмет, ал енді жаңағы ойын. А группасы бойынша Шоқпартас 7 ұпай, Беріктас 2 ұпай, Арашаңырап 0 ұпай, Алтай 7 ұпай. Топтан екі команда шықты, Шоқпартас және Алтай. Бұл жерде енді бірінші орыннан шыққан, жаңа гол айырмасына қалды. Шоқпартас 4 гол салып, 1 гол кіргізіп алды. Алтай 3 гол салып, ешқандай гол кіргізген жоқ. Гол айырмасы 3-3. Сондықтан бұл жерде салынған гол санына қараймыз. Шоқпартас 4 гол салып, бірінші орыннан шықты. Алтай 2-ші орыннан. Тобының нәтижесі: Аққайнар 7 ұпай, Алаш 3 ұпай, Белтерек 3 ұпай, Қарой, Алматы 4 ұпай. Бірінші орыннан Аққайнар, екінші орыннан Қарой шықты. Енді жартылай финалда кезігеді. Шоқпартас, Қарой, Алматы, Аққайнар, Алтай жартылай финалда. Содан тағы айта кететін, әр команда өз таза формаларымен жекелей міне жүр ғой жігіттер, соларға фотоға түсіңіздер, бұйырса газетке шығарып жаңа облыстық соған береміз. Әр команда өзі жекелей, иә. Ал енді қазір бірден асқа дейді спорт залдың ішінде асқа кіретін көлде баршамыз құран оқылады. Ол жай بارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق السبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت تبديء البصر خلقنا من فطور ثم ارجع البصر فرى الطين ينقلي منك البصر وحسي او حسير ولا قد زين السمع الدنيا بما سبيحا وجعلنا حرج من الشياطين واحتضن احنا عذاب السعير قل للذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها السميع لها شحيها وهي تفور تكاد تميز من العيون كلما ألقي فيها رجل سلقهم وسلقها لم يكن النذور قالوا بلى قد جاء نذير فكذبنا كلما نزل الله من شيء نزل في زلال عميم وقالوا لو كنا نسمع ما نقول كنا في أصحاب السعير واحضركم بدمه فصغل أصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم غيبا لهم مغفرة ونزور في الغمير وأسروا قولكم أن يجحروا بهم لهم عليهم بذات السرور ألا يعلم من خلق وهو لكم الحبير والذي جعل لهم الأرض بأسهم والحبس في مناكبها كل من رزق النشور أمنكم من في سمعي نعصف بكم الأرض فإذا هي تمور صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الله الرحمن الرحيم قيوم قيوم مسيد العالم فجوز كلمه ربنا өзің асыңды өзіңнің жәрдің тілеймін сенен басқа сенің лайық құдай жоқтығын куәлік береміз мұхаммад мұстафа саллаллаху алейхи ассалам сенің құлың және пайғамбарың куәлік береміз аллах я рахман рахим осы өз разылығы үшін жасаған құлшылық дұға амалдарымызды қабылдай көрші кеткен кемшіліктер үшін кешіре берші болмаған жерлерін тоздыр я рахман рахим я ғафур сен аса кешірімді кешірген жақсы көрсің аллахым аллахым осы жерде әумине қол жетіп барша мүмкін мұсылмана және де басқа жерде біз үшін дұға жасап отырған барша мүмкін мұсылмандардың бұл мен бүлікті білмейді екен кісілер істеген күнәлерінді және де осы жерде әумине қол жетіп барша мүмкін мұсылмандардың және бұл дүниеден өткен ата бабаларының және қабірінің басында тұрып дұға тілеп жатқан барша мүмкін мұсылмандардың бұл мен бүлікті білмейді екен кісілер істеген күнәлері үшін мейірімді рахымдатын кешіріңіз қияметке шейін барлығымызды қабірдің азабына салып қойшы қияметтен кейін барлығымызды тозақ құрлығына салып қойшы жандарымызды жарылқ аллахым осы біздің ауылымыздың туған туысы ора жолдасы барша осы ауылдастарымыздың бақ берекеттен айырамыз жылдан жылға берекелерін арттырып дастархандары мол болып бала шаға үй үстерінде амандық есендік көріп жүректеріне иман тауфиқ хидаят береді ربنا ربنا اعطنا الدنيا حسنه واخره حسنه واحنا عذاب النار ربي اجعلنا مخلصين للصلاه ومن زوري ربنا تقبل دعاء ربنا من اغفر لنا وارحمنا انت خير الراحمين